Сәлем достар, сіздермен Лоли, және де біз бүгін The Dropper Map деген картаны өтеміз. Бұл Dropper карта. Мен суреттерінен қарағанда ол өте ұзақ карта болды. Сондықтан біз оны 2-3 частьпен өтетін сияқтымыз. Жарайды. Сіздер Морганның видеоларын көрсеңіз, ол Мобизенге сурет қойып қойыпты. Міне мен де сурет қойып қойдым. Я. Бұл өте удобный приложение, маған да ұнайды. Жарайды, бастайық. Бұл жерде өте бәрі редстоунмен істелген. Міне. Мега дроппер аты, то есть. Міне, мына жақта мега дроппер деген күшті не бар. Бұл жаңа версияға обновляться еткен карталардың бірі. Мына жерде өте күшті жанып өшіп жатқан лампочка бар. Жарайды, біз кірейік. Мен түсінбеймін. Мен түсінбеймін бұл тілді. Сондықтан біз оны оқымай бастаймыз. Добро пожаловать на... Білмеймін әйтеуір. Так. Мияха, құм кілттерді салыңыздар дейді. Мынау Сантаның комнатасы, бұл әлі жабық. Ал бізге мияха бару керек. Бізге жолың болсын деп тілеп жатыр. Рахмет. Смайлик. Ой, не. Достар, мен бұл жерде мынандай да ойнау керек. Дроппер бұл РП емес. Бұл жерде тек қана басып құлау керек. Мынау бірінші уровень. Крисмас шоп дей ма бір нәрсе. Уа! Нет. Енді каждый раз өйстіп істеу керек па, не келу керек па? О, жоқ, значит. Жарайды. Қайттан құлап көрейік. О, нет. О, жоқ. Мен бұл видеоны 10 минут па түсіремін, сосын келесі частында түсіремін. Мен ойлап тұрған сияқтымын. О, бір уровеньді өту үшін 10 минут кетеді. Себебі мен бірінші уровеньді өте алмай жатсам, қалған уровеньдер қандай болады, сонда қалай өтем оларды? Мен өкініп жатырмын бұл картаны скачать еткеніме. Бірақ сіздер де оны скачать еттіңіздер. Міне мен келдім мына. Міне мен келдім мына жаққа. Енді қайттан өтіп көрейін. Уа, нет. Жарайды, мен қазір паузаға қойып, может быть, өтіп көретін шығармын. Жарайды. Я, достар, бұл 368-ші попытка. Уа, нет. Достар, мен әрең дегенде өттім, қараңыздаршы. То есть, кетіп қапты. Әрең дегенде өттім. Сіздер білесіздер ме мен қанша уақытым кеткенін? Өте-өте көп. Жарайды. Мына жақта бір нәрселер түсініксіз. Құм. Майнкарт сонда тез дей ма? Так. Вагонеткалар сундукта дейді ғой, иә? Мынаны на всякий случай ала салайық. Қазір мынада барамыз. Кеттік. Юху! Юху! Ой. Юху! Қандай ұзақ жол. Ой. The elevator don't enter. Сен қайттан артқа бара алмайсың деймін. Бір нәрсе дейді. Жарайды, енді екінші уровеньға барайық. Мен де оны осылай көп өтпесем болғаны. Ой, ұзақ өтпесем болғаны. Қане қарап алайық, не бар бұнда. Бұл, по-моему, оңай сияқты. Бұл маған тек қана оңай болып көрініп тұр. Ал оның оңай оңай емес. Жарайды, достар, біз жалғастырамыз. Жаңа енді менің құмым кетіп қалды, иә? Өздеріңіз көрдіңіздер, менің құмыма не болғанын. Сондықтан қош. Сондықтан енді не істейміз? Уа, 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 уа. Ту, бұны да паузада өткім келмейді мен. Жарайды, достар, қазір біз тағы да өтіп көрейік. Достар, я, достар, мен бұны былай өтпесем, я, достар, мен бұны былай өтпесем болмады. Себебі уже көп рет өліп қалдым. То есть 3 рет. Міне, былай өтуді жөн көрдім. Себебі кейбір дропперлер бар. Мен өзімнің өмірімде, өзімнің 10 жас, 11 жыл өмірімде, то есть Майнкрафтты бастаған 2 жылда мен көп дропперлер өткенмін. Сол жерде кейбір кезде осылай түсетін испытаниялар да болды. Білмеймін, мынау ондай емес шығар, бірақ та мен оны өте алмадым. Өкінішке орай. Сондықтан осылай жайлап түсемін. Я, абайлап түсу керек. Оу. Жаңа құм қайда? Мен құмды жоғалтып алдым. Мен құмды жоғалтып алдым. Жарайды, достар, менде бір идея бар. Қайттан біздің скучный горкалармен кәсенеміз, сырғанаймыз. Ал сіздер пока менің скиніма қарап тұрыңыздар. Өте әдемі скин. Өте әдемі скин. Өте әдемі, өте әдемі. Жарайды. Так. Біз келесі уровеньге көшеміз. Біз әр уровень сияқты, әр уровень сайын былай істеп тұрайық. Құмды, например, мына жерге үсті-үстіне қоямыз. Сосын ең соңында оны жарып аламыз. Так. Мынау 5-ші уровень. Уже 8 минут болды ма? Жарайды, мынау 3-ші уровень. 3-ші уровеньді қарап алайық. О, no. 3-ші уровень өте-өте қиын екен. Мына қалай өтемін мен? Так. О, жоқ. Фу. Болшы тез. Фух. Нет. О, жоқ. Давайте осы үшінші уровеньді өтіп болған соң тоқтаймыз. Менің аняқа құмды қойғаным дұрыс болыпты. Әйтпесе тағы да жоғалтып алар едім. Бұны да паузамен өтеміз бе, әлде жоқ па? Білмеймін, достар. Жарайды, қазір соңғы рет өтіп көрейік, сосын аяқтаймыз. Себебі YouTube өте-өте көп экспорт жасайды. День рождения, день. Я. Иду не западут. Идет не западут, а я забасал. А, ожог. Так. Мен өте-өте нубпын. Мен паркурдан нубпын, строительстводан нубпын, дропперден нубпын. Сонда мен неден промын? Мен PvP-дан промын. Мен тек қана Майнкрафтта PvP-ні жақсы көремін. Бірақ та сіздер үшін мен басқа мини енді да жасауға тырысамын. Дроппер негізі мен көп өткенмін, бірақ та чё-то менің дропперский навыктарым қалмапты. Я. Может, сразу секіріп көреміз бе? Нет, так не получится. 12 минут болды ма уже? Жарайды. Ал біз сіздермен қоштасамыз. Бізбен бірге болғандарыңызға рахмет. Сіздермен болған Лоли. Біздің каналға, менің каналыма жазылып лайк басыңыздар. Морганның каналына да жазылыңыздар. Мен егер ссылканы қалдыра алсам, тырысып көрермін. Бірақ та мен оны қалдыра алмаймын. Сіздер қалай істеу керектігін комментарийға жазып жіберуіңізді сұраймын. Ал сіздермен болған, тағы да айта кетейін. Лоли, сау болыңдар, достар.